Көп ұзамай қаңтар оқиғасының ұйымдастырушылары белгілі болады. Мұны орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында өткен брифинге барысында бас прокуратураның арнайы прокурорлар қызметінің бастығы Ризабек Ожаров мәлім етті. Аталған орган өкілінің сөзінше, бүгінде еліміздің 8 бірдей өңірінде бірнеше бағыт бойынша тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ауыр және аса ауыр қылмыс жасаған жүздеген күдіктіден жауап алынуда. Олардың арасында бұрын іздеуде болған жандар да бар. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қазақстанда қасіретті қаңтар оқиғасының орын алғанына да бір ай болып қалды. Алайда террористердің әрекеті әлі елесінен шыққан жоқ. Жақын арада ұмытылмайтын данық. Өйткені еліміздің бірнеше қаласында орын алған бүліктен жүздеген адам қаза тапты, мыңдаған жан жарақаттанды. Кінәлі кісілер жазасыз қалмауы тиіс. Жауапты органдар бірнеше бағыт бойынша тергеу жұмыстарын жүргізіп те жатыр. Бас прокуратураның мынандай ақпары бар. Жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастыру мен қатысу және терроризм актісін жасауға қатысты 467 адам қамауға алынды. Біз олардың жеке басын, отбасылық жағдайын, жасын, денсаулық жағдайын, қатысу дәрежесін, өз істеріне деген көзқарасын және басқа да сипаттайтын деректерді мұқият зерттейміз. Осы факторлар ескере отырып, арнайы прокурорлар 76 күдіктіні тергеу изоляторынан босатты. Қамауға алу бас шарасы ешқайда кетпеу туралы қолхатқа, үй қамаққа және жеке кепілдікке ауыстырылды. Олардың арасында 2 әйел мен 9 кәмелетке толмаған жасөспірім болған. Бұл тек арнайы прокурорлардың тергеуіндегі істер. Аса маңызды бағытта ішкі істер министрлігі де жұмыс жүргізуде. Брифингіде аталған ведомство өкілі де бой көрсетті. Тергеу департаментінің бастығы Санжар Әділовтің сөзінше, қамауға алынғандардың жалпы саны 800-ге жуықтайды. Олардың кейбірі іздеуде жүрген. Қазіргі уақытта ішкі істер органдары тергеушілерінің өндірісінде 2548 қылмыстық іс бар. Бұрын айтылғандай, лаңкестік шабуылдар мен жаппай тәртіпсіздіктер бойынша барлық қылмыс істерді арнайы прокурорлар тергейді. Қылмыстық жасады деген күдік бойынша уақытша ұстау изоляторына 887 адам ұсталып, оның 789-ы қамауға алынды. Олардың 205-і бұрын қылмыстық жауапкершілікке тартылған, 8-і іздеуде жүрген адамдар. Олардың кінәсі алынған заттай дәлелдемелермен, бейне бақылау камераларының жазбаларымен, куәлардың айғақтарын мен және басқалармен дәлелдейтінін атап өтемін. Ел аман, жұрт тынышта, құтымызды кім қашырды? Көп ұзамай бұл сұраққа міндетті түрде жауап беріледі деді баяндама жасағандар. Қазіргі таңда белгілісі, тәртіпсіздікті ұйымдастырушылар өздерінің жоспарларына деструктивті және қылмыстық топтарды тартқан. Оларға қару беріп, іс-әрекеттерін үйлестіріп отырған. Қоса кетерлігі, бүгінде адам өлтіру, ұрлық, тонау және қарақшылық жасаған бірнеше бүлікшінің кім екені мәлім. Олардың қатарында Дикий Арман лақапатымен танымал Жұмагелдиев және оның топ мүшелері де бар. Бұл тұлға туралы жеке тоқталып өтейін. Оның қаруланған адамдары кездейсоқ өтіп бара жатқан 25-24 бейбіт тұрғындарын ұрлап күштеп ұстаған. Оларды бір жерден екінші жерге апарып, ұрып соққан, нәтижесінде бір адам қаза болған. Бұдан басқа, қарақшылар 12-ші қалалық қаруханада полиция қызметкерін қатты соққыға жығып, қызметтік қаруын тартып алған. Осы фактілер бойынша бізбен қылмыстық істер тергелуде. Бүлікшілерден ғимараттарға да зақым келгені мәлім. Ұсынылған дерекке сүйенсек, 1500-ден астам нысан бүлінген, ал қираған көліктердің саны 700-ден асып жығылады. Байболат Бектемірұлы, муниципалдық телеарна.